Құрметті ағайын, мынау менің қасымдағы Мансұр деген бауырым, інім. Бұл енді Мансұр қазір өзі кішкентай болғанмен үлкен істер атқарып жүр екен. YouTube каналын ашқан, Бала Лайт деген, балаларға арналған, оқырмандары көбіне солар. Жас оқушы балалардың, жетістікке жеткен балаларды өзінің жаңағы сұхбатына шақырып, соларды кеңінен танытуды жолға қойған екен, мақсат еткен екен. Мақсатына жетсін. Бұйырса, подписчигі 100 мыңға жеткенде Аға Лайк деген не ашып, бізді сұхбатқа шақырады деген ойдамыз. Оқырмандар көп болсын және оқырмандарға ұсынатын дүниең өте сапалы болсын деген ниеттемін. Жазылыңыздар, Бала Лайкты бағалайық.